Ал Түркменстан президенті Грузияға жасаған алғашқы сапары барысында бұл елмен миллиондаған еуроға бағаланған жобаларды бірлесіп жүзеге асыруға келістім. Екі елдің басшылары энергетика, көлі, қаржы, ағарту және спорт салаларында жеті бірдей келісімге қол қойған. Бүгінде екі мемлекет үшін де энергия көздерінің Орталық Азиядан Еуропаға тасымалдануы басты мәселе болып отыр. Бұған Каспий теңізінің құқықтық дәрежесінің толық анықталмауы кедергі келтіруде. Ал әзірше екі ел туризм және сауда салаларын дамытуға және өз тауарларының транзиті жөнінде келісті. Энергетикалық қауіпсіздік жөнінде пікіріміз ортақ. Біз үшін Грузияның тасымал әлеуетін іске асыру өте маңызды. Үкіметтеріміз осы мәселе бойынша қарқынды еңбек етуде. Сондай-ақ Қара мен Каспий теңіздерінің энергетикалық әлеуеттерін біріктіріп, еуропалық нарықтарға шығу мүмкіндіктерімізді кеңейтуге ниеттіміз.